Шымкенттегі мұз сарайында шайбалы хоккейден халықаралық жарыс жалауын көтерді. Жасөспірімдер арасында өтіп жатқан додаға 4 команда қатысып бақ сынауда. Шайбалы хоккейден әуесқой командалар арасындағы бәсеке облысымызда алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Бүгін Шымкент қаласында шайбалы хоккейден жарыс басталды. Жасөспірімдер арасында өтіп жатқан халықаралық жарыста Шымкенттің намысын Армада командасы қорғауда. Бұл топтың мүшелері әзірге Атырау қаласына келіп отқан Бибарыс командасының қорғаныс шебін бұзып өздерінің ширақтықтарын танытуда. Жасөспірімдерге хоккейдің қыр-сырын білікті бапкер Мұхит Мырзахметов үйретуде. Осы ойын түріне қызығушылық танытқан Ислам Юсупов 2 жылдан бері білікті бапкерден сабақ алуда. Үздіксіз дайындықтың арқасында шеберлігін шыңдап, бүгінгі жарыста қарсылас қақпасына 2 рет шайба соқты. Мен хоккей ойнағанды ұнатамын. Бивар командасын біз жеңіп отырмыз. Біздің команда мықты ойнайды. Өйткені ол біз бір-бірімізге тату тәтті жүреміз. Бүгінгі жарыс халықаралық жарыс болып жатыр. 4 команда осында. Бірін-бірімен көріп отырып, ойын қалай болып жатқанын. Әзірге алда келе жатыр Армада команда Шымкент. Командалық рух пен жеңіске деген жігерді жанитын үлкен ойында Шымкенттің Армада командасы топ жарып, жанкүйерлердің үмітін ақтады. Қысқы спорт түрлерін жанына серік еткен ұландар әлемдік байрақты бәсекелерде облысымыздың мерейін асқақтата түсетініне сенім мол. Саттар Есімбеков, Руслан Тілеубердиев, Олжас Байтов, оңтүстік ақпарат.